Жылдам хабарнама. Қазіргі жастарға не болмақ? Сәлеметсіздер ме достар? Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін басып, видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Түркістан облысында 3 күн бұрын жоғалып кеткен оқушылар жалдамалы пәтерден табылды. Түркістан қалалық полиция басқармасына 2 әйел хабарласып көмек сұрады. Көрші тұратын жалғыз басты аналардың айтуынша, біреуінің 10-шы сынып, екіншісінің 9-шы сынып оқитын қыздары 29 қаңтарда үйден шығып кетіп, қайта оралмаған. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және қыздарыңызға сақ бола қарап жүріңіздер.